Үйде мысық ұстаудың пайдасы мен зияны, денсаулыққа әсері. Мысық адамзаттың ең ертеден келе жатқан серігі. Көне Египеттен бастап, орта ғасырлардағы Еуропаға дейін бұл үй жануары түрлі тарихи оқиғалардың куәсі болды. Бүгінде миллиондаған адамдар мысықты отбасының бір мүшесі ретінде асырайды. Біреулер оны жай ғана үйдегі көңілді серік деп қараса, енді біреулер мысықтың адамның денсаулығына оң әсер ететінін алға тартады. Алайда бұл сүйкімді жануарды үйде ұстаудың кейбір қиындықтары мен зиянды жақтары да жоқ емес. Ендеше үйде мысық асыраудың пайдасы мен зиянын тереңірек қарастырайық. Мысық ұстаудың пайдасы. Бір, стрессті азайтады және көңіл-күйді жақсартады. Көптеген адамдар жұмыстан шаршап, күйзеліп оралғанда мысықтарының мияулап алдынан шыққанының өзі олардың көңіл-күйін көтереді. Ғалымдардың зерттеуі бойынша мысықты сипалаған кезде адам ағзасында серотонин және эндорфин гормондары бөлінеді. Бұл гормондар бақыт сезімін тудырып, стресс деңгейін төмендетеді. Сонымен қатар, мысықтардың ерекше қасиеттерінің бірі олардың пырылдауы. 20-140 Кс жиіліктегі бұл дыбыстар адамның жүйке жүйесін тыныштандырып, депрессия белгілерін жеңілдетуге көмектеседі. Кейбір зерттеулер мысықтың пырылдауы жаралардың жазылуын тездететінін және қан қысымын тұрақтандыратынын дәлелдеген. 2. Жүрек-қан тамыр ауруларының алдын алады. Ғалымдар мысық асырайтын адамдардың жүрек талмасына шалдығу қаупі төмен екенін анықтаған. Америкалық жүрек қауымдастығының зерттеулері бойынша мысық иелері жүрек-қан тамыр ауруларынан 30-ға аз зардап шегеді. Себебі олар өздерін жайлы сезінеді, қан қысымы тұрақталады және жүрек соғысы реттеледі. 3. Жалғыздықты жеңілдетеді және эмоционалды қолдау көрсетеді. Мысықтар жалғызбасты адамдар үшін тамаша серік бола алады. Олар иесіне бауыр басады, оны жақсы көреді және қасында үнемі еріп жүреді. Тіпті кейбір адамдар мысықтармен сөйлесіп, оларға сырларын айтып, жан тыныштығын табады. Мысық иелері арасында жүргізілген сауалнама бойынша олардың көпшілігі өз үй жануарларын жақын досым деп есептейтінін айтқан. Мысық адамның эмоционалды қажеттіліктерін түсініп, көңіл-күйі түскенде иесінің жанына келіп, жұбатып отырады. 4. Балалардың иммунитетін күшейтеді. Бала кезінен мысықтың жанында өскен балалардың аллергияға төзімді болатыны дәлелденген. Себебі бала шағынан мысықтың жүніне, сілекейіне және басқа да аллергендерге үйренген ағза кейінгі өмірінде аллергиялық реакцияларды сирек тудырады. Бұған қоса, балалар үй жануары бар үйде өссе, жауапкершілікке ерте үйренеді. Мысықты тамақтандыру, тазалық сақтау, оны еркелету, баланың мейірімділігін дамытады. 5. Тышқандар мен зиянкестерден қорғайды. Мысықтар керемет аңшылар. Егер үйіңізде тышқан немесе басқа да зиянкестер пайда болса, мысық оларды оңай аулай алады. Кейбір мысықтар тіпті тарақан, өрмекші сияқты жәндіктерге де қызығып, оларды аулай бастайды. Бұл табиғи инстинкт олардың қанында бар. Мысық ұстаудың зияны. Мысық асыраудың көптеген артықшылықтары болғанымен, кейбір қиындықтары да жоқ емес. Оларды да ескерген жөн. 1. Аллергия тудыруы мүмкін. Кейбір адамдарда мысықтың жүніне немесе сілекейіне аллергия болады. Бұл аллергия түшкіру, көздің қышуы, тыныс алудың қиындауы сияқты белгілер арқылы білінеді. Егер сізде немесе отбасыңызда осындай аллергиялық реакциялар болса, мысық асырар алдында дәрігермен кеңескен жөн. 2. Кейбір ауруларды таратуы мүмкін. Мысықтар адамдарға жұғатын кейбір ауруларды тасымалдауы мүмкін. Олардың ішінде токсоплазмоз жүкті әйелдер үшін өте қауіпті ауру. Лишай, тері саңырау құлағы, адамның терісіне жұғып, қышу мен қызаруды тудырады. Құтыру, егер мысық далаға шығып, басқа жануарлармен байланысса, құтыру қаупі болуы мүмкін. Бірақ бұл аурулардың алдын алу үшін мысыққа дұрыс күтім жасап, уақытында ветеринарға көрсетіп отырсаңыз, қауіп азаяды. 3. Жиһазды бүлдіруі мүмкін. Мысықтар тырнақтарын қайрау үшін жиһазды, кілемдерді немесе перделерді тырнауы мүмкін. Бұны болдырмау үшін арнайы тырнау тақтайшаларын қойып, оларды соған үйреткен жөн. 4. Жүннің түсуі және тазалық мәселелері. Кейбір мысық тұқымдары өте көп түлейді. Бұл үйде жүннің көп жиналуына және жиі тазалық жұмыстарын жүргізуге себеп болады. Сонымен қатар, мысықтардың дәретханасын күнде тазаламаса, жағымсыз иіс шығуы мүмкін. 5. Күтімге және тамақтандыруға қаржылық шығындар. Мысық асырау белгілі бір дәрежеде қаржылық жауапкершілікті талап етеді.
Оған сапалы азық, вакцинация, паразитке қарсы дәрілер, ойыншықтар, тазалық құралдары керек. Егер мысық ауырып қалса, ветеринарлық қызметтер де арзанға түспейді. Қорытынды. Мысық керемет үй жануары. Ол адамның көңіл күйін көтереді, жалғыздықтан құтқарады және денсаулыққа оң әсер етеді. Дегенмен оны асырамас бұрын, оның күтімі мен жауапкершілігін толық түсіну қажет. Егер мысыққа жақсы күтім жасасаңыз, ол сіздің адал досыңызға айналып, өміріңізге жылулық сыйлайтыны сөзсіз. Бірақ аллергия немесе күтім қиындықтары сіз үшін маңызды болса, асырар алдында барлық факторларды ескерген жөн. Мысық тек жануар емес, отбасының бір мүшесі бола алатын ерекше тіршілік иесі.